банкке барамыз. Сонда деген сауда саттыққа енді алатын болар. Алып та жатырмыз. Қайда кетеміз басқа, да? Бірақ универс ашам десе, ондай процентпен ешкім бармайды. Әрине, біздің мемлекетімізде ойлар енді дұрыс қой, түрлі фондтар бар, жаңағыдай даму деп жатыр, жаңағыдай Казиндустрия деп жатыр, Казэкспорт, фонд развития промышленности деген бар да, бірталай енді потеректің несінде бар. Онымен онда да ақшаны алу, қаржы алу өте қиын. Жақсы, біздер деген 14 жыл, біздер бір банковский историямыз бар, жаңағыдай да, бізге жеңілдеу беретін болар, бізде активтарымыз бар. Ал сіз деген жаңа бастап келе жатырған мекемеде оның артында активтері жоқ. Оның тек бұл жобасынан басқа, пландарынан басқа, бизнес планынан басқа мүмкін артында ештеңе жоқ болар. Сонда олар қалай алады? Андай 22%, 20%-пен қалай алады? Ондай қалай ол ісіне артады да, сондай проекттерді. Ол өте күрделі мәселе, ол біздің өзіміз күнделікті көріп жатқан проблемамыз.